Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сан түрлі ас мәзірмен таң қалдырудан жалықпайтын Таңшолпанның асханасы өздеріңізбен бірге. Таңғы асқа не әзірлесем екен деп ойланып жүрген көрермендер үшін бүгін біз Маржан ханым екеуміз осындай тағам түрін дайындап көрсетеміз. Маржан ханым, ол үшін бізге керегі? Салат жапырағы, ірімшік, батон наны, сосиска, және қызанақ, қияр. Және дәмдеуіштерден келетін болсақ, бүгін бізге майонез, тұз, бұрыш және зәйтүн майы. Бірінші біз майонезді алып, сіз маған көмектесеңіз. Соус дейді ғой, соус сияқты жасап аламыз бүгін. Негізі клаб сэндвичті ең алғашқы рет пайда бола бастаған кезінде 16-шы ғасырда тек патшайымдар, патшалар ғана жейтін болған екен. Соларында сырқаннан табылатын болған екен, бүгінгі таңда өте қол жетімді және тез дайындалатын тағамдардың бірі болып саналады. Қиярды өзімізге ыңғайлатып турап аламыз. Оны да әртүрлі тостыр нанынан дайындайды негізінде. Бірақ біз бүгін бөлке нанынан дайындайын деп тұрмыз. Қызанақты, қиярды бәрімізге, өзімізге ыңғайлатып турап аламыз. Және дайын болған соусымызды, қоспамызды нанға жағамыз. Жаға беремін? Иә, жаға беріңіз. Сосисканы алып, оның ортасынан бөліп аламыз. Негізі сосисканы қуырып алуға да болады, және қайнатылған сосискада алуға болады. Бұл әркімнің өзін талғамына орай? Иә, әркімнің өзіне талғамына орай болады. Не өздеріңіз көріп тұрғандай, жағылған бөлкен нанына жағылған майонезге осылай жағып болған соң салат жапырақтарын қойып аламыз. Ыңғайлатып, салат жапырақтарын қойып. Салат жапырағын онша ұната бермейтін адамдар да бар. Оның орнына не қолдануға болады? Айсберг. Айсберг деп аталады. Айсбергті қолдануға болады. Дәрумендері өте көп, өте ағзаға пайдалы. Міне өзімізге ыңғайлатып, барлығын қойып аламыз. Және ірімшікті. Және сосисканы бетіне қойып, жинақылаймыз. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай барлығы дайын болды, бірақ негізі қысқа толқынды пешке бір жылытып алуға да болады, немесе қызып тұрған сковородкамызға бір айналдырып қуырып алсақ та болады. Құрметті көрермендер, өздеріңізбен бірге дайындаған таңғы асымыз дайын болды. Көргендеріңіздей тез дайындалады, әрі өте тойымды. Міндетті түрде таңғы асты ішіп шығыңыздар. Ас болсын!